Нұрсұлтанда еңірі спорт ареналары үшін жаңа қожайын іздестірілуде. Ішіне мыңдаған көрермен сиятын Астана арена, Барыс арена және Алау кешендері әзірше бос тұр. Нысандар сатып алу құқынсыз 15 жылға бір ғана басқарушының қолына берілетін болды. Өйткені қала әкімдігінің бюджетіне алып ғимараттар әжептеуір салмақ түсіріп жатыр екен. Әзірше қымбат нысандарды жалға алуға қанша адам ұсыныс жасағаны белгісіз. Төбесі ашылып жабылатын ішіне 30 мың адам сиятын әйгілі футболистерді жинаған Астана аренаның құрылысына 2 жылдай уақыт кеткен. Арена футболдан бөлек қысқа олимпиада ойындарының ашылуы, мұстығы жүлдесі, әйгілі жұлдыздардың жеке концерттері сияқты көптеген шараларды өткізді. Биыл қыста ғимараттың төбесіндегі шыны бөлігі қар мен мұзды көтер алмай құлап кеткен болатын. Енді міне 10 жылдан соң Нұрсұлтандағы бас стадион мен 2 арена сенімді басқара білетін жаңа қожайынның қолына берілгелі отыр. Әзірше ғимараттардың үшеуіде әкімдіктің иелігінде. Жергілікті бюджеттен осы спорт объектілердің ұстау құны жоғары болуына байланысты әкімдік жергілікті бюджеттің шығымын азайту үшін сенімгерлік басқаруға беру болатын шешім қабылдады. Астаналық Барыс хоккей клубының бұрынғы аренасы талаптарға сай болмаған соң, аз уақыттың ішінде осы ғимаратта тұрғызу туралы шешім қабылданды. Қазір бұл саудаға шығарылған нысандардың ішінде аумағы жағынан ең үлкені. Хай-тек стилінде тұрғызылған ғимарат осыдан 5 жыл бұрын пайдалануға берілген, алайда сыртқы жөндеу жұмыстары кезінде 20 метрлі биіктіктен 6 жұмысшы құлап кетіп, бесеуі қайтыс болған еді. Нұрсұлтандағы коньки тебуге арналған Алау спорт сарайы да қазір сауатты басқара білетін иесін іздеуде. Алып нысанның үшеуде бір басқарушының ғана қолына беріледі екен, бірақ ол кепіл ретінде 1 миллиард 800 миллион теңге төлеуі тиіс. Ал спорт жанашырлары осындай зәулім ғимараттар қала үшін аса көп пайда әкелмеуі мүмкін дейді. Басқарушы табылғанның өзінде ол өзін өзі ақтамайды. Өйткені қалада аса дами қоймаған футбол, хоккей немесе мәнерлеп сырғанаудан пайда табу қиынға соғады. Құрылыс біткеннен кейін балансқа салу деген ол ең қиын сол. Өйткені сол жыл сайын соған анау сумен, электрмен, жылумен жабдықтау деген ол бүкіл сол мәселелер тек қана қалың бюджетіне жататын болады. Нысандарды жалға беру туралы ақпарат электрондық сауда алаңына өткен аптада шығарылды. Конкурстық рәсімдердің барлығы сонда жүзеге асады. Белгілісі, жаңа қожайын жыл сайын тапқан пайданың 10% әкімдікке аударып отыру тиіс. Және жылына 30 күнге дейін қалалық іс-шараларды өткізу үшін объектіне тегін беріп отырады. Қалған шығын өз мойнында, ал конкурсқа қанша өтініш түскені сайтта көрсетілмепті. Айжан Иманғалиева, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан.